Проблемы коневодства обсудили специалисты отрасли в Павлодарской области. В селе Турегыр Байнаульского района прошла международная научно-практическая конференция «Состояние и развитие табунного коневодства в Казахстане и других сопредельных государствах», а также выставка племенных лошадей. В работе форума, проходившем в Байнаульском районе, приняли участие специалисты-экологи из Казахстана, России, Монголии и Китая, обсудив ситуацию с коневодством в Казахстане. Открывая форум, глава региона Саин Байханов отметил важность развития конной отрасли в казахской культуре и быте и подчеркнул важность развития коневодства. Арине казак, казак болган заманнан бастап, осы тулпардың ізімен біздің тарихымыз жазылған. Жылқы малымен өзіміздің қанымыз қайнап, тарихымыз қалыптасып, бірге осы бүгінгі күнге жетуді осы жылқы малы өте үлкен бір әсер еткен. Ол әрине қазақ ұлтына өте ыстық, өте жақын, және де бұл жеті қазынаның біреуі. Сейчас в Павлодарском регионе насчитывается около 250 тысяч голов лошадей. Более 50% поголовья лошадей сосредоточено в Байнаульском, Майском районах и сельской зоне Кибастуза. Глава региона также остановился на вопросах, требующих совместного решения в коневодстве. Бұл осы жылқының өнімдерін немесе жылқының өзін тірідей болсын, ет ретінде болсын, оның сату арналары. Ол бүгінгі күні дамымаған тоқтай, мен қалай айтсақ та. Өйткені жылқы саны өсіп келе жатқан, ол өскен сайын ол жылқыны ертеңгі күні шаруашылықтар сату және де өнім қылдыру жолдары өте бүгінгі күні өзекті мәселелерге айналып жатыр. Ауа райы жылдан жылға өзгеріп келе жатыр. Ол енді ауа райына ешқандай биліктің де қандай деңгейдегі болсын биліктің ешқандай ықпалы жоқ. Ол Алланың әмірі. Жылдан жылға су азайып келе жатыр. Қазақта сөз бар ғой, шөп семіз су арық деп. Сондықтан су тапшылығы әрине жылқыға өте ауыр түседі. Сондықтан болашақта біздің жылқы шаруашылықпен айналысатын азаматтарға бір кеңесіміз, ол енді жаңағындай даладағы құдықтарды көбейту. На конференции обсудили селекцию лошадей разного направления продуктивности, генетические ресурсы животных и развитие конного спорта. Мәшһүр атамыздың 165 жылдық тойында көкпар чемпионат өтті облыстық. Ол жерде 5000-нан астам көрермен жиналды. Сондықтан бұл өте бізге деген өте маңызды, және де өте бірінші қатарда тұрған өте бір маңызды, және де болашағы зор салалардың бірі екені белгілі. Депутат Мажилиса парламента Республики Казахстан Нуржан Ашимбетов рассказал о методах решения проблемных вопросов развития табунного коневодства. Егер осы конференцияны тұжырымы болатын болса, мен дағы ұсынысым бар. Осы жылқы етін экспорттау үшін мемлекетті қолдауды жасау деген мәселені қозғатуымыз керек. Бізде бірнеше мемлекет компаниялар бар. Казах Инвест, басқа да компаниялар экспорттық шығару мәселелерін шешетін тұрғармен бірге осы мәселені қадағалап қарауымыз керек. Свои мысли и предложения высказали специалисты из соседних стран. О состоянии и перспективах развития коневодства в Китайской Народной Республике поделилась профессор университета Тарын КНР Гамингуль Мукатайхызы. А профессор Чувашского государственного аграрного университета доктор наук Владимир Семенов обсудил реализацию биопотенциала молочной продуктивности тяжеловозных пород. В завершении конференции лучших коневодов и участников наградили дипломами, а также кубками Ассоциации коневодов Павлодарской области. По мнению участников научно-практической конференция стала отличной площадкой для конструктивного общения единомышленников. Валентина Леонова, Ертыс Акпарат из Байнаульского района.